Елордада Қазақстан ішкі істер министрлігінің күзет полициясы басқармасы шағын футболдан турнир ұйымдастырды. Осында республикалық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің командалары тартысты турнир жасады. Қатысушы 8 команда 4-4-тен 2 топқа бөлініп, алдымен іріктеу сындарынан өтті. Шешуші кезеңде сүрінбеген Хабар телеарнасының командасы жарыстың ұйымдастырушыларымен ақтық сында кездесті. Нәтижесінде 5-3 есебімен әріптестеріміз басым түсті. Естеріңізге сала кетсек, Хабар арнасының жігіттері жақында ғана бақ лига додасында топ жарған болатын.